Şetelde, elden şetelge ketetindердин көбү билікті маман, өйткені іскер адам ол жаққа да қажет. Олардың біразы ғылым іздесе, енді бір әлеуметтік жағдайын жақсартуға ниетті. Ғылым қуғандар түбі жиған білімді, тәжірибемізді елге әкелеміз дейді. Ол да жөн. Ал сарапшылар мұндай көштің қай елде де болатынын айтады. Тәңгіменің төркіні одан ешқандай астар іздеудің қажеті жоқ дегенге саяды. Тілшімізді тыңдайық. Мұхит Құлмағанбетов еліміздегі медициналық оқу орындарында көз дәрігері мамандығын меңгеріп шықты. Кейін Ұлыбританияда кәсіби білімін жалғастырған. Қазір Гонконгта еңбек етіп жүр. Айтуынша, шетелде ғылыми ізденіс үшін барлық жағдай жасалған. 32 жастағы отандасымыз өз әріптестерімен бірге көз ауруларын ерте анықтайтын құрылғы жобасын әзірледі. Мысалы, ол жерлерде зерттеулердің барлығы университеттер мен ғылыми технологиялық парктерде жасалып жатады. Сондықтан ондай жерлерде көптеген зертханалар көп, мүмкіндіктер көп. Айлық жағынан да өте жақсы, адамдарды, ғалымдарды өте қатты сыйлайды. Біз қазір кванттық технология құрастырып жатырмыз. Ол құрылғы кәдімгі жаңағы МРТ, КТ деген сияқты құрылғы болады. Жалпы соны елге алып келгім келіп жатыр. Кез келген елдің дамуы адами капиталының әлеуетімен тікелей байланысты. Соның ішінде саннан көрі сапаға басымдық берілгені жөн дейді мамандар. Халықаралық білім жүйесі десек, алдымен болашақ бағдарламасы еске түседі. 30 жыл ішінде бұл бастама арқылы 12 мыңнан астам адам шетелде оқыған, оның 10 мыңға жуығы отандық еңбек нарығында тиісті мерзімде қызмет атқарған, қалғаны шарттарды әлі орындап жатыр. Негізі бұл құбылыс әлемнің барлық елдерінде бар, бірақ та әсіресе дамып жатқан елдерде жиі кездеседі. Және де Қазақстанда бұл жоқ емес. Ал енді болашақ бағдарламасына келсек, бағдарламаның түлектері сол жаққа барып, шетелдерде қалып ондай мақсат қоймайды. Неге? Өткені қазіргі таңда бүкіл заңнамалық нормативтік құқықтық база олардың оралып келуіне біздің заңнамада бәрі қарастырылған. Оқуды аяқтау және де Қазақстанға оралу және де Қазақстан аумағында 5 жыл жұмыс жасау керек. Алайда келісімшарт талабын орындап болғандармен жеке қаржы арқылы шетелде білім алған өзге кадрлардың біразы елден кетіп жатыр. Тәжірибе көрсеткенде олар әлеуметтік, ғылыми және цифрлық әлеуеті жоғары орта іздейді. Ең бастысы инновациялық бастамаларға қолдау күтеді екен. Сарапшылар білікті мамандарды өз еліміздің дамуына жұмылдыру үшін әр қайсына жан-жақты қолдау көрсету қажет екенін айтады. Жұмыс берушілер тек қана дайын біздің продукцияны алмай, солардың дамуына үлкен үлесін қосуы керек. Біздің партнерлар, олар бірінші курстан бастап студенттердің дамуына, олар күнделікті болмаса апта сайын келіп, қандай талап қойылады қазіргі кезде нарықта да, индустрияда қандай, мына білімінен басқа қандай тағы да soft skills деген қазір бар, соны қалай дамыту керек, соның бәрін біз айтпаймыз, жұмыс беруші айтады. Жыл сайын елімізден кемінде 20 мыңнан астам адам көшіп кетсе, соның 70-80 пайызы еңбекке қабілетті жаста, ал олардың қатарында жоғары білімділер жетерлік. Шетелде қызмет етіп жатқан отандық кадрлар сан саланың өкілдері. Демек елімізде ең алдымен әрбір салада еңбек ұжымын қолдау және цифрлық технологиялық әлеуетті арттыру маңызды дейді сарапшылар. Еркебұлан Смадияров, 24 KZ.